Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына 30 жыл толу мерейтойына орай бас мүфтияттың 30 үй 30 мешіт салу тапсырмасы қарқынды жүзеге асуда. Игі шара аясында Шымкентте күрделі жөндеуден өткен жаңа мешіт ел игілігіне берілді. Мешіт салу арқылы көптің алғысына бөлінген бәйдібектік Ерболат Мырзабеков алдағы уақытта да өз жәрдемін тигізіп отыратынын жеткізді. Мешіт салған мен жол салғанның сауабы мол. Осы қағиданы тілге тиек еткен Тұрлан мешітінің бас имамы Ғалымжан Назаров салтанатты кеште кәсіпкерге өз ризашылығын білдірді. Сонымен қатар тұрандықтардың қуанышына ортақ болған облыстық мәслихаттың депутаты Шәріпбек Жамалбеков те игі іске ізгі тілегін жеткізді. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Шымкент қаласы бойынша өкілдігі олардың демеулігінің арқасында мен осындай зәулім мешіт халықтың игілігіне пайдалануына беріліп жатыр иншалла. Жан ұясына бақыт тілеймін иншалла. Амандықта болсын әрқашанда. Енді ерекең қарапайым адам ғой, иншалла. Алла тағала осы несібесіне осында мешіт салуды нәсіп қылған шығар. Алла ниетін қабыл, мұратын асыл етсін. Өзіміздің кейінгі ұрпақтарды да осындай жақсы игі іске жаңағы жұмылдыру, тәрбиелеу міндетіміз. Мінекей сол ой арман тілектің бәрі орындалсын. Бірақ осы мешіттің айналасындағы жүрген азаматтардың барлығына қай уақытта болғанда да алланың дұржау дендеріңізге саулық тілеп, көңілдеріңіз жақсылық болып, Құдай осы мешітіміз халықтың игілігі үшін қызмет жасай берсін. 30-ға жуық адамды жұмыспен қамтып отырған Ерболат Қалдарұлының негізгі кәсібі егін шаруашылығы. Ағыбет пен шақпақтың төңірегіндегі өзіне тиесілі жер телімдеріне егісін егіп, мақсатты түрде пайдаланып келеді. Өткен жылы орын алған арыстағы ағымдағы жыл болған мақтаралдағы жағдайға да өз қаражаты есебінен көмек берді. Туып өскен өңірдің әлеуметтік экономикалық жағдайына аса мән беріп, шешімін таппай отырған кейбір мәселелерді шешуге, халықтың тұрмысын жақсартуға атсалысып келеді. Бүгінгі алланың үйі сіздерге құт мереке, жақсы бір жай болсын деп тілеймін, аналық тілегім. Туған жерге туыңды тік деген қағиданы естен шығармаған азамат елі дегенде еміреніп тұратындығын көрсетті. Елімен етене жақын кәсіпкер бүгінде Нұр Отан партиясының праймеризіне қатысып бағын сынамақшы. Ер болып еліне пайдасын тигізсе, халық қалаулысы болып азаматтығын танытқанды жөн санап отыр. Әрине үміткер бұған дейінде ел үшін қызмет істеп отырған болса, бұдан кейін де қол үзбек емес. Әйгерім Дәулетбекқызы, Ерлан Абзалұлы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.